Нарықта дәр-дәрмек тапшылығы жоқ, бұл туралы Сенат қабырғасында денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Осыған дейін Украинадан тасымалданып келген 10-ға жоқ препарат енді басқа елдерден жеткізіледі. Оған қатысты келісім шарттар өткен жылы рәсімделіп қойған. Биылға қажетті дәр-дәрмектің 90%-ы қазірдің өзінде қоймаларға жеткізілген. Министр парацетамолға да тоқтала кетті. Айтуынша, қазір елде аталған дәрінің 500 мыңнан астам қорабы бар, ал құрамында парацетамолы бар препараттар саны 1,5 миллион қораптан асады.